Келесі дәріс тақырыбы мектеп жасына дейінгі балалардың ақыл-ой және сенсорлық тәрбиесі. Бұл тақырыпты ашу барысында біз ақыл-ой тәрбиесінің теориялық негіздері, ақыл-ой тәрбиесінің міндеттері, құралдары және әдістері, Фребель, Монтессори жүйесіндегі сенсорлық тәрбие, педагогикадағы сенсорлық тәрбие жүйесінің ерекшелігі жайлы мәселелерге тоқталдық. Жалпы ақыл-ой тәрбиесі дегеніміз не? Ақыл-ой тәрбиесі дегеніміз балаға мақсат көздей ықпал етіп, оның айналадағы дүниені шынайы ақиқат тұрғыда танып білуін қамтамасыз ету, табиғатқа, қоғамға, адамдарға дұрыс қарым-қатынасын қалыптастыру. Ақыл-ой тәрбиесінің мақсаты балалардың ақыл-ой күштерін және интеллектуалдық қабілеттерін дамыту. Ақыл-ой тәрбиесінің міндеттері: танымдық қызығушылықты дамыту, танымдық белсенділікті қалыптастыру және белгілі білім көлемін меңгерту. Ақыл-ой тәрбиесін қалыптастыру жолдарына бұл өнеге сағаттары, ұлттық ойындар, қазақ халқының салт-дәстүрлері, сыртқы ортамен байланыс, мақал-мәтелдер, жұмбақтар осыларды жатқызуға болады. Ал ақыл-ой тәрбиесінің әдістеріне тоқталатын болсақ, бірінші көрнекілік әдісі, әңгіме әдісі және қызықтыру әдісі және әңгімелесу әдісін жатқызамыз. Әңгіме әдісі дегеніміз бұл баланың ойы мен сөзін дамыту, білімін нығайту мақсатымен жүргізіледі. Әңгімелесу мазмұны мен мақсатына, міндетіне байланысты танымдық және әдептілік болып екіге бөлінеді. Бала даму үшін екеуі де тиімді. Танымдық әңгіменің негізгі міндеті баланың өзін қоршаған орта туралы білімін дәлелдеу, тексеру, кеңейту, байыту және олардың өздігінен ойлауын дамыту. Әдетте әңгіме әдісі қызықтау мен бақылаудан соң кейде бұлардың алдында өткізіледі. Қызықтау мен бақылау процесі балалар зейінін қандай құбылыстарға аудара отырып, қабылдауы қажет екенін аңғарту мақсатымен өткізіледі. Ал көркем сөзбен әңгімелеу әдісі бұл ақыл-ой тәрбиесінің сезімдік әдістерінің бірі. Ол өнердің ерекше түрі ретінде балаға күшті әсер етеді. Оның күші сол балаға көркем сөз құдіреті арқылы әсер ету, сол оқиғаға өзінің жағымды қарым-қатынасын байқату, соған ықпал ету. Көркем сөзбен әңгімелеуді қабылдау үстінде бала санасында ойлау, өмірмен салыстыру, материалды талдау, жинақтау әрекеті өтеді. Әңгімелеу ойыншықтарды көрсету, сурет, көрнекі құралдар көрсетумен жалғастырылады. Олай болса, тиімді әдістерге көрнекілік те, қызықтау да жатады. Бұл әдістердің бәрі бір-бірімен логикалық байланыста қолданылғанда ғана тиімді нәтижесін береді. Ақыл-ой тәрбиесінің құралдары: бұған айналадағы адамдар, табиғат, қоғамдық құбылыстар, ойын, оқыту, еңбекті жатқызамыз. Осылардың әсерінен баланың дүниеге көзқарасы кеңейіп, танымы дамиды. Ақыл-ой тәрбиесінің негізгі құралдарының бірі ойын. Ол баланың ерекше әрекеті. Әр ойын баланың дамуына әрқилы әсер етеді. Мазмұнды рольді ойындар айналадағы дүние туралы түсінігін кеңейтіп, сөзін дамытады. Ал драмалық ойындар көркем әдебиет шығармаларын терең түсінуіне, тілінің дамуына әсер етеді. Ақыл-ойды дамытудың пәрменді құралдарының бірі оқыту процесі болып табылады. Оқытуда бала жоспарлы түрде қажетті білім дағдысын игереді. Оқыту баланың ойлауға күш сала білу қабілетін, еркін, табандылығын, төзімділігін, қиыншылықты жеңе білу қабілетін, жауапкершілігін, тәртібін тәрбиелейді. Енді сенсорлық қабілет дегеніміз. Сенсорлық қабілет дегеніміз бұл түйсік пен қабылдаудың дұрыс бағытта дамуы. Яғни сенсор сөзі латынның сенсус, сезім, түйсік, қабылдау, түйсіну деген сөздерінен шыққан. Мектепке дейінгі педагогика саласында атақты шетелдік ғалымдар Фребель, Монтессори толыққанды сенсорлық дамуды қамтамасыз етуге бағытталған сенсорлық тәрбие мектепке дейінгі тәрбиелеудің негізгі жолы боп саналатынын айтып өткен.
Сенсорлық тәрбиенің мақсаты балалардың сенсорлық қабілеттілігін қалыптастыру. Міндеттері балалардың естілім жүйелерінің әсерлерін қалыптастыру, балалардың сенсорлық эталондық жүйесінің әсерлерін қалыптастыру, балалардың танымдық, практикалық әрекетте есту және сенсорлық эталондар жүйелерінің әсерлерінен өз бетінше қабылдауын қалыптастыру. Сенсорлық тәрбие тұлғаның жан-жақты дамуының негізі. Сенсорлық даму еңбек өнімділігін арттыруға, еңбектің шығармашылығына зор ықпал жасайды. Ең бастысы, ол ғылым мен техниканың, мәдениеттің жедел дамуының қайнар бұлағы екендігін үнемі есте ұстағанымыз жөн. Сенсорлық тәрбие процесі сезімдік танымнан нағыз танымға, қабылдаудан ойлауға жетуге дайындайды және баланың күнделікті тәжірибедегі іс-әрекетін жетілдіруде маңызды орын алады. Сенсорлық тәрбие баланың көру, есту, иіс, дәм сезімдерін тәрбиелейді. Сенсорлық тәрбие заттың түрін, көлемін, зат пен заттың арасындағы арақашықтықтың, түстерді ажырату, музыканы түсіну қабілетін, ана тілінің дыбыстық талдауларын жетілдіріп, дамытып қалыптастыруды көздейді. Ал енді сенсорлық мәдениет деген ұғым бар. Бұл сенсорлық мәдениет дегеніміз баланың түйсігі мен қабылдауының даму дәрежесі. Бұл таным әрекетінің табысты өтуінің алғы шарты. Сенсорлық тәрбие 3 жасқа дейін өте қажет. Бұл баланың түйсік, қабылдау, түсінік процестерінің қалыптасатын шағы. Баланың сенсорлық процестерінің бұл кезде дамымай қалуы мектеп жасына келгенде үлкен кемшілікке, қателікке кеп соғады. Себебі оны кейінірек дамыту қиын, кейде тіпті мүмкін демес болады. Дәрісімізді қорытындыласақ, білуге құштарлық балаға тән қасиет. Ол баланың айналадағы дүниеге қызығуынан, бәрінде білгісі, көргісі, ұстағысы, іс-әрекетке араласқысы келетін ниетінен, сан түрлі сұрақтарынан байқалады. Баланың осы құштарлығын қолдай отырып, бақылау сұрақтарын дер кезінде жауап беру, өз бетінше ойнауға бағыттап, білуге өздігінен жауап табуға дағдыланған дұрыс. Назарларыңызға рахмет.